Келер жылы Жетсу Вольфрамы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі іске қосылады. Бүгін компания басшылары Алматы облысы әкімі Марат Сұлтанғазиевпен кездесті. Қытайлық инвесторлар Еңбекшіқазық ауданындағы Боғыты кен орнында Вольфрам өндірмек. Құрылыс 2021 жылы басталған, 2023 жылы толығымен аяқтамақ. Жобаның жалпы құны 270 миллион доллар. Қаржы құйып отырған гонконгтық Джаши Интернешнл Ресурс Инвестмент ЛТД компаниясы. Аталмыш жоба іске қосылса, тәулігінен 10 мың тоннаға дейін кен өндірмек. Жалпы Боғыты кен орнында 120 миллион тоннаға дейін вольфрам қоры бар екен анықталған. Ал өңір басшысына жолығудағы себебі келер жылы компания іске қосылса бастапқы кезеңде 300, одан кейінгі кезеңде 1000-ға дейін жұмысшы керек болмақ. Оған қоса арнайы мамандар қажеттігі де туындайды. Сол үшін инвесторлар қытайлық кәсіби мамандарды алдыртуға квота сұрады. Марат Сұлтанғазиев барлығы заң аясында жүзеге асырылатын айтып, бірнеше шарт қойды. Мәселен, жергілікті халықтан адамдар алып, кәсіпорын ашылғанға дейін оқыту алдын азаматтарының әлеуметтік ахуалын жақсартуға жағдай жасау керектігін ескертті. Ең әуелі сіздердің компанияға деген көзқарас түзу болса, халықтың сенімі артып, бәрі жақсы болатынын айтты. Өз кезегінде инвесторлар әкім қойған барлық талап шарттарды орындауға келісім берді. Бұл кісілердің жаңа айтқан сөздерін естідіңіздер. Мысалы, бірінші этапқа бұл кісілер 350 адам деп тұрса, екінші этапқа 1000 адамға. Барлығы 1000 адам жұмыс күшін ашамыз деп отыр. 1000 адамның егер директорлары бірінші категория, директоры, зам директорлары бірінші, екінші категория, егер олар келетін болса, 16 адам. 16 адаммен жаңағы адамдарды біз қосамыз, қазақстандықтарды. Ол жергілікті халыққа жұмыс күшін ашамыз. Жаңа әкімнің айтқан естідіңіздер. Ең біріншіден бұл жерде біздің қазақстандық жұмысшылар, қазақстандық жұмыссыздар, сол кісілерді жұмысқа алуға біз әрекет етеміз. Ең біріншіден.